Қызы бар шаңарақ, пайызлы бір бақ, қызларсыз өмірде жанар машырақ. Ол ана, ол жолдас, ол өмір гүлі. Сонлықтан қызын сыйлар, мәрт қарақалпақ. Ассалам алейкум, әзіз Атабау телеканалымыздың тұрақлы ықыласпентлері, және де қызлар хақында көрсетуімізді асығыслық пенен күтіп отырған, тамашалап отырған көз зал хаял қызлар, бәршеңізге қайырлы кеш. Сіздердің пайызлы шаңырағыңызды және бір мәрте осы қызлар хақында атлы көрсетуіміз арқалы дидар көрсетіп тұрғанымыздан шексіз қуаныштымыз. Демек, әзіз достар, хабарыңыз бар, көрсетуіміздің тек арғы мақсеті бүгінгі күнде қызлар тұрмысында актуал мәселелерді тарау қанегелері менен біргелікте додалау десек те болады. Һәм әлбетте келген меймандардың бүгінгі күндегі өмірлік тәжірибесінен келіп шыққан, һәм де сол жұмыс барысындағы тәжірибелерінен келіп шыққан қалда өздерінің пайдалы ұсыныс һәм пікірлерін көз зал қызларымызға, келінлерге білдіреді. Демек, достар, бүгінде асыға күткен студиямызда қадірлі мейманымыз бар. Қарақалпақстан білімдендіру ағласы Гүлжамал Қалбаева. Хош келіпсіз. Болады, хош көрдік. Ассалам алейкум, құрметлі замандастар, әзіз оқушылар. Міне, бүгін хәмеңізді осы көрсетуді көріп отырған меймандарымыздың бәрін осы жаңа оқу жылыменен 2024-25 оқу жылыменен құттықтаймын. Жаңа оқу жылында табыстар тілеп қаламын әмеге. Рахмет, әлбетте өзіңізді көріп тұрғанымыздан қуаныштымыз. Міне, 2024-25 оқу жылы басланды. Сол сізді шақырудағы тек арғы мақсатымызды соған байланысты десек те болады. Таза оқу жылында таза, яғни оқушыларға қарата тәлім тәрбиелер бәршесі үйретіледі оқу жылынан бастап. Һәм өзіңіз бүгінгі күнде сол ұстазлар арасында Қарақалпақстан білімдендіру ағласы есабында көплеген шәкіртлердің ұстазсыз. Келін сөйбетімізден алдын, бүгінгі күнде қай жерде жұмыс алып барып атырсыз, һәм атқаратуғын қызметіңіз қандай, солар хақында қысқаша айтып өтсеңіз. Мен әзіргі уақытта Нөкіс қалалық мектепке шекемгі, мектеп білімдендіру бөліміне қарасылы 4-ші салалы Ұлыма орта білім беру мектебінде рухи ағартушылық істер бойынша директор орынбасары лауазымында істеп атырпан. Біздер енді кеше ғана қарасыздығымыздың 33 жылық байрамын біз бір болсақ, бір отан, біз бірлесек, бір халық біз ұран астындағы қарасыздық байрамын, әмде білімлендіру күнін бірге нышанладық. Мектебімізді со таза оқу жылын 2024-25 оқу жылын басылап жібердік. Рахмет. Әлбетте, таза оқу жылында таза жойбарлар, таза бағдарлар менен, таза реформалар менен басланады әрбір оқу дәргайында. Білесіз бе, өзі әрбір баланың тек қана қызлар деп айырмайық біздер, әрбір баланың тәлім тәрбиесі бірінші шаңырақтан басланса, екінші мектептен басланады. Тікелей сол бүгінгі күнде мектеп оқушыларының жауапкершілігі өзлеріңізге байланысты десек те болады. Қай дәрежеде машақатлы бала тәрбиесі мен шұғылдану, яғни мектеп оқушылары мен? Әлбетте, машақатлы. Ұстаз дегеннің өзі айтып тұрды, ұстаз деген сөздің өзі. Бір жаңағы білім, ұстаз деген білім алу, жаңағы ұстазлық ету, жаңағы балаларға тәлім тәрбие беру. Мен ине мен құдық қазғандай дейді ғой, мына халқымызда нақыл бар ғой, ине мен құдық қазғандай. Қатты машақатлы кәсіп, бірақ сол машақатлы кәсіп болған менен біздер осы өз кәсібімізді сүйеміз. Себебі сағынып келеміз. Мысалы, кеше 3 ай каникул болды. Каникулда балаларымызды, бірақ 1 сентябрь қашан болады екен деп, кеше 4 сентябрьде таза оқу жылын басладық. Сағынып келіп оқушыларымызбенен, оқушыларым бізді сағынып қалады, біздер оларды сағынып қаламыз дегендей таза оқу жылын басладық. Енді оқушыларға біздер мысалы көбінесе шаңырағымыздан екінші мәселе қоямыз. Бірінші мәселе мектеп, жаңағы жұмыс дейді ғой, енжеп отырған нанымыз бір жағынан. Сол бірінші мәселе мектепті қойып, өздеріміздің балаларымызға тәлім тәрбие бермесеген бірінші болып оқушыларымызға тәлім тәрбие беруге асығып келеміз. Соларға бір зат боп қамағай, бір зат боп қалған жағдайда жанымыз ашып, егер оқымаса оқы, оқы және оқы деп оларға қайта-қайта үгіт насихат қылып, тек солардың жаңағы фундаментін дейміз ғой, басланғыш, оларға басланғыш білімін
беруге біздің мұғалімдеріміз, қала берсек, жаңағы бастауыш класс мұғалімдері, жоғары класс мұғалімдері өз білімдерін беруде аянбайды. Себебі осы баладан бір келешекте бір кәсіп маманы болсын деп неғыламыз. Себебі әр бір ұстаздың ішкі дүниесі дейді ғой, әр бір ұстаздың ішкі дүниесі кең. Әмме балаға бірдей болады да олар, әмме баланы өзінің баласындай көреді. Үйінде даже үйіне барып, балаларына тәрбие беруге шаршайды, бірақ мектепте шаршамайды олар. Әрбір балаға тәрбие беруде шаршамайды. Сол баланың келешегін, келешекте кім болмақшы ол. Соны алдына мақсет етіп, оларға үгіт жол жоба көрсетеді, үгіт насихат қылады. Соны бірақ бала бітіргеннен кейін түсініп, әрбір 25 май күні біздерде мектебімізде ұшырасулар болады. 20 жылық, 30 жылық, 40 жылық. Хәттекі биыл 50 жылық ұшырасуларан болды. Мектебімізге келеді асығыслық. Со, өзінерінің оқыған, білім алған мектеплерін көруге үлкен апаларымыз, аталарымыз көздерінен жас алып келіп. Рахмет жауабыңыз үшін, әлбетте орылы пікір болды. Хақиқатында да тәлім тәрбия ең дәсілеп шаңырақтан басланса, екінші мектептен басланады. Хәм әлбетте ол жердегі ұстаздың жауапкершілігі өз алдына бір дүния десек те болады. Хәттегі кей уақытлары сол ата-аналар да өздерінің перзентлерінің қандай да бір қате кемшіліклерін ұстазға жүклеп қояды. Біз білеміз, бүгінгі күнде сол мектепте социал тармақларда көплеген сол сырт ел тармақларда еліклейді, әр түрлі TikTok, һәм басқа да Instagram тармақларына мектеп оқушылары көп кіріп кететін болды. Ол сабақ оқуына қай дәрежеде кері тәсір етпекте бүгінгі күнде? Дұрыс айтасыз, қазір оқушыларымыз қадағалаусыз қалған жағдайда сондай жолларға кіріп кетеді. Сол үшін мектепте мұғалім қадағалаймыз, класс басшы, біріншіден пән мұғалімлері, класс басшы, енді екінші ата-анасы деп түсіндіреміз біздер балаларға. Бірінші үйі болса, екінші үйі мектебіңіз деп. Сол үгіт насихатты әр бір оқушының құлағына сіңдіреміз. Себебі мектепке келгеннен кейін екінші ата-анаңыз, мына класс басшыңыз болады, класс басшының айтқанын тыңдауыңыз керек деп. Сол класс басшы 6 сабақ дауамында сол кластың әр бір оқушысын қадағалап отырады. Себебі сол о бала немен шұғыланып отыр? Телефонын қосып отыр ма? Мектепке кіргеннен кейін телефонын бездуққа қояды. Тек сабақпенен бәнд болу керек. Себебі бірінші жұмысы әр бір оқушының, әр бір баланың бірінші мектепке келгендегі жұмысы бұл оқу. Оқу, һәм оқу, һәм біздерден тәрбие алып кету керек. Тәрбиялық жағында енді біздер рухи ағартушылық істері бойынша директор орынбасарыма мен енді коридорларда жүріп, әр бір класты бақылап жүремін. Себебі қайсы класта қандай машқала болатыр. Келіп, егер дым шешілмей отырған машқалалар болса, класс басшылар келіп маған мұражат етеді. Сондай-сондай не болатыр, машқала болатыр мен класымда. Мына қыз балам мынандай жағдайға түсіп қалды, ямаса мына ұл балам мынандай жағдай болып жатыр деп соны біргелікте біздер егер шешілетін болса класс басшы баланы ортаға алып біргелікте шешеміз. Егер бала тым тыңламай бара жатса онда ата-анасын шақырамыз. Ата-анасын шақырып, ата-анасымен бірге сөйлесіп, екі жақлама осы баланы жәмиетте өз орнын табу үшін екі жақлама күресейік осы баланың үстінде деп. Егер әр түрлі бала болады, баланың бәрі бес бармақ бірдей емес қой. Бала әр түрлі болады. Шатақ балаларым болады, үлгілі балаларым болады, енді шоқ балаларым болады. Әр балаға әр түрлі марапат беруіміз керек. Мүнәсәбетте береміз, марапатын береміз, ұратын жер ұрмаймыз ғой, енді бақыратын жерінде бақырып тәрбие береміз дегендей. Біреулер тек марапатты жақсы көреді. Бақырсаң ашуланады. Марапаттың күшімен ол бала бірақ жақсы бала болып кетеді да. Сол үшін әр балаға әр түрлі психологиясын үйренеміз де бірінші. Психологиясын үйреніп, соған қарап біздер сол балаға мүнәсәбетте болып, сол балаға не жасаймыз да. Мінәсебет жасаймыз сол балаға. Класс басшы сол әр баланың үйреніп шығады бірінші мәселесі класс басшының. Оға да орылы сұрауымызға жауап болды. Сол көрсетуіміз Сикарның сол қызлар хақында көрсетуі. Сол бүгінгі күнде сол мектеп қайалы қызларының жүріс-тұрысы, тәрбиесі хақында сөз еткіміз келеді. Себебі бүгінгі күнде сол мектеп формасы
Яғни шартлы түрде киім керек. Формасы бар, ауа, сіз айтқандай, мектеп формасын қазір қаттыға қолға алып атыр. Құрметлі жоғардағы басшыларымыз, Қазақстан Республикасы министрлігі өз қолына алып, кеше август семинарында да бірме-бір біздерге айтып өтті. 666-шы қарар бар, мектеп формасы ақында, қалай киіну керек, киіну мәдениеті бар, ішкі тәртіп қағидаларымыз бар. Әр бір мектептің өзінің ішкі тәртіп қағидаларын кірген жерге қыстырпам қойпыз, шығарпам қойпыз. Сол тәртіп қағидаға әр бір оқушы бойсыну керек. Себебі сол ішкі тәртіп, себебі сол оқушының формасы, жүріс-тұрысы, киіну мәдениеті бәрін кіргізіп қойыппыз. 666-шы қарарда мысалы оқушы, егер еркек бала болса, ақ көйлек, қара шалбар. Немесе темно-синий шалбар деп қойыппыз. Қыз балаларға ақ кофта, жағасы бар ақ кофта, юбка. Төменде қара и темно-синий юбка кию керек, себебі шашларының, ұл балалардың шашының сантиметрін әшкем айтамыз. Мынандай сантиметрда өсік болу керек. Одан жоқар өсіп кетсе болмайды алдырасы деп. Қыз балалар шашын жинап келу керек. Сол тәртіп қағидаларға бойсынған халда оқушыларымыз мектепке сол формасын кеп келіп атыр. Әзір әмбе жерде бірдей форма деп енгізіліп, ендігі жылға қалдырылды, бірақ бірдей форма деген. Бірақ әмбе жерге сол қара, темно-сине форма деп енгізіліп, кеше август семинарында министрлік тарапынан айтылды біздерге. Жақсы, әлбетте, әр бір оқушының жүріс-тұрысы, яғни көшеде адамлардың көз қарасы да сыртқы киіміне байланысты, яғни сол көшеде жүріп, сол формасы арқалы бірден оқушы екенін біліп аңлап алады. Және бір сұрауымыз бар, қыздар хақында болғаннан кейін, мектепте де әлбетте естеміз, көреміз. Кеусі жағдайларда, яғни хайыл қызларымыздың машқалалары оға да ауыр, себебі қыздың жолы қылдан нәзік деген сөз бар. Мектепте сондай бір хайыл қызлар мәселесі бойынша машқала болған ба, сөк күнге шекем, һәм оның шешімі хақында тоқтап өтсеңіз? Енді мен бүйін өзім мектебіме кесем, бірақ енді қыз баланың жолы нәзік дейді ғой, ата-бабаларымыздың қалған кеп, қыз баланың жолы нәзік. Себебі ол қыз бала сол үшін. Қыз балаға бір үйде шаңарақта болсын, мектепте болсын, басқаша внимание, көзқараста болуымыз керек. Оларға бір айрықша не қылуымыз керек, кеуіл білдіруіміз керек, кеуіл аударуымыз керек. Себебі ол қыз бала. Үйде мысалы қыз баланы шаңырақта жаңа мейман дейміз. Себебі ертең басқа үйдің иесі деп тәрбиелейміз. Сол қыз баланы туылғанынан әсіресе әкесі әлпешілеп тәрбиелейді. Енді аналар қыз балаға азмаз нелеу боламыз, қаттылау боламыз. Себебі еркелеп кетпеу үшін. Ертең ол бір жердің бір шаңырақтың иесі, бір жаңа ертең жаңа келешекте ана деп сол үшін біздер қаттылау ұстауға әрекет етеміз. Мектептегі қыз балаларда енді біздер мектепте менен кейін рухани ағартушылық істер орынбасары мен болғаннан кейін менен кейін женсовет деген бар. Женсовет сайлап қойыппыз. Біздердің мектебіміздің женсоветі Ситанова Зибира дегенді сайлап қойыппан. Жоғары класс басшысы, 10-ші кластың класс басшысы 3 жылдан бері женсовет лауазымын атқарып келмекте. Менде бірақ мектебімде қыз балаларының арасында ешқандай машқала болмады суаққа ішкем. Себебі біздің аймақ, тыныш аймақлардың бірі болып есапланады. Шайырлар, ауылы, мәкан, бұқаралар, жиыны деген сол аймақта жайласқан мен мектебім. Ол аймақ бұрыннан келатырған отырықшы халық ойырдың бәрі, ойырды кемпір-қарыларының қолындағы ақылықлары, себебі ол жерде тек мамасы, папасы тәрбие беріп атырған жоқ ойырдегі балаларға. Әмесінің үйінде кемпір-апалары, аталары бар. Солар біргелікте тәрбиелейді да. Соның үшін мен ойлаймын, енді сол жағынан шығар деп, не? Сол жағынан шығар деп, енді біздерде микрорайон не, енді микрорайоным жақсы, жаман деп айтқан жоқпын. Сол біздердің тыныш аймақ шайырлар ауылы. Соның үшін оқушыларымыздан тыныш, біріншіден сол деп ойлаймын, екіншіден біздің мектебіміз бұрын, аз 4-ші салынды мектеп дедім, бұрын Киров атындағы мектеп еді. Киров атындағы мектебіміздің 70 жылдығын бердік.
кеше 2023 жылы ноябрь айының 4-ші санесінде біздер Киров мектебіміздің 70 жылық санесін бердік. Себебі мектебімізден көплеген атақлы адамлар шыққан, соларды біздер мақтаныш етіп, мен оқушыларыма өзімнің қызлары болсын, ұл балалар болсын, бәріне осы мектептен шыққан адамларды, піткерушілерді мақтаныш ретінде айтып өтемін. Әр бір класқа кіргенде сондай-сондай мектебіміздің абырайын түсірмеуге әрекет етемін. Себебі мектебімізден соңынша ел басшылары шықты. Тимур Камаловлар, Ухата Камаловлар, одан кейін соңынша доктор, науқылар, қазір көпсі университетті жоқар оқу орыларында сілеп келмекте. Министрліктің адамлары, білімлендіру министрінде сілеватыр әзіргі біздің мектеп керушісі, спорт министрі, ішкісілер министрлігінде, енді бұл жоғары лауазымдағыларды айтады, одан басқа төменгі лауазымда спорт бойынша көплеген адамлар шықты. Мысалы, Еркінбай Құтыбаев дегенлер, солардың бәрі біздің мектептен шыққан керушілер, көпсі енді кеше 70 жылдан Қазақстаннан, қоңсылас мемлекеттерден келді, бүткер өзінің ана мектебін сағынып, қаттыға көздеріне жас алып келіп, мектепке келіп, тәжіметі, оқытқан ұстазларым бар екен, соларды үйлерінен алып келді. Біреулері жаңа коляскіде енді инвалид не боп енді не қалған көп мұғалімдеріміз қартайып не соларды үйлерінен әкеліп отырғызып сауғаларын беріп сондай ғып күтіп алды ұстазларын оларға рахметлерін айтып кетті да әлбетте оған да бір мектеп тарихында қалатұғын уақия болды сол 70 жылық мектебіміздің 70 жылығы сол тарихта қалғандай уақия болды растанамын Әлбетте, өзіңізде көріп тамаша етіп тұрғаныңыздай, мектептің тарихы бүгінгі келешекке, бүгінгі күнде үлгі болмақта десек те болады. Айтып өту орлы еді бұлардың әмесін себебі, бүгінгі жаслар тарихымызға қарап, сол мектепте оқыған инсанлардың бүгінгі тұрмысына қарап, әлбетте үлгі алады. Демек, бүгінгі күнде сол келің шаңырағың сақында да тоқтап өтсек, жұмысыңыздан қысқаша. Таныстық, әм оннан кейін және дауам етеміз. Бүгінгі күнде 4 перзенттің анасыз, бақытлы яр, бақытлы өмірлік жолдас, әм де бір шаңырақтың шамшырағы есабында бақытлы аналардың бірісіз. Шаңырақтың тыныш сату жасауында еркек адамның рөлі күшті ме, яғни хайал адамның сіздің пікіріңізше? Енді дұрыс сұрау болды. Енді менің пікірімше екі жақтан болады ғой енді. Ұрыс бір шапалақтан емес, екі шапалақты болады, бір екі қолдан болады дейді ғой. Сон үшін еркек адамның ролім өз алдына. Екі азаматымыз аман болсын дейміз, азаматымызға қарап ұл бала өседі, азаматымызды сыйлаймыз. Еркек адамның әйел адамның ролі теңдей деп ойлаймын шаңырақта. Себебі, әр қайсының өзінің атқаратығын шаңырақта да уазипасы бар. Жұмыстағыдай, үйде де әр кімнің өзінің уазипасы бар дейді. О, ененің өзінің уазипасы бар, атаның өзінің уазипасы бар. Мен әм шаңырақта үлкен келім мен. Үлкен келім болуыма қарамасына, сол ене мен атаның қолында қалған келім мен де. Сол енді атам жақында қайтыс болды, енем бар қолымда. Сол енем үйде жақсы, Құдайға шүкір денсаулығы бәрі. Одан кейін өмірлік жолдасым. 4 перзентім бар, 3 қыз, 1 бала, соның анасыман, үлкен қызым, енді менің кәсібімді таңладым, мұғалімшілік кәсіп деп, англис тілінің мұғалімі біткеріп шықты. Университет Қарлыбақ мемлекеттік университетін қазіргі уақытта бала тәрбиесінде ұзатып едім, енді бала тәрбиесінде отырды әзір, ақылығым бар, бір ақылығым соғыздан. Екінші қызыма мен өзімнің қасымымды, өзімнің пәнімді таңлатты, ол математик мұғалім боламан деді, ол да мұғалімшілік қасыбын. Енді бірақ айттым мен, мұғалімшілік қасыбы қатты қиын қасып, бірақ қыз баланың қасыбы дедім. Ертең шаңыраққа бір жерге барсаңызам, қыз баланың қасыбы деп айтады, өзімнің себеп өзімнің әкем, сөйдеп біздерге тәрбие берген уақытында. Мысалы, мен врач болуды арман етіп едім өзім. Врачшылық кәсіпті тайырланып едім, 8-ші кластан бастап. Бірақ әкем математик. Себебі өзім біздердің семья математика, физиклер семьясы, әмесі, ажапамлар, папам, бәрі физик математиканы біткерген. Сонан кейін, я қызым математика кәсібін
неғо мұғалімшілік кәсібіне, олы кәсіп жоқ деді. Акемнің бір сөзін жерге қалдырмай, сол математика кәсібінде оқып білім алып, сол мұғалім болдым да. Енді әкем дұрыс тәрбие берген деп ойлаймын, себебі тұрмысқа шыққаннан кейін растанда мұғалім болсаң, әйтеуір шаңырағыңа да үлгересің, мектеп жұмысына да үлгересең. Екінші қызым сол математик болды. Әзір ол да өзімнің мектебімде математика пәнінен сабақ беріп жатыр. Ауа, бірге. Үшінші қызым Шақсәнем деген қызым, ерке қызым. Осы қызым биыл неге кірді? Өзімнің кәсім бола алмайған кәсім медицина институтына. Армандарыңыз орындалды. Армандарым орындалды деп ойлаймын. Медик боламын деді. Мен бірақ айттым. Медик кәсібі қиын кәсіп, 6 жыл оқисам, одан кейін ординатурасы бар, қатты қиын болады қызым деп, яқ, мама, сол кәсіпті таңлаймын, сол неде врач боламын деп, сол кәсіпті өзі таңлап, өзінің күшіменен биыл кеше кірді, кеше шығарып салдым, Ташкент медицинский академия, таза Ташми дейді ол, Ташкент медицин академияның лечебный факультеті. Сол факультетке кіріп, енді ертең бірінші оқу басылайды. Бүгін ұзатып салдым. Ташкент несіне. Одан кейінгісі ұл бала. Ұл бала мен 10 класс мектепте өзімнің себебі өзім мектебіме алып келдім. Өзім мектебімде 10 класста білім алып жатыр. Енді ұл баланың кәсібін енді өзіне қойып беріп жатырмын. Ол бірақ іспілермен боламын деп тұрды. Іспілермен дегенім қазіргі неде жақсы кәсіп. Іспілермен әзіргі құрметлі президент, ауа заман талабы құрметлі президентім сам, Шапкат Мирамановна Мирзиёева сол іспілерменлерге көп қолайлықлар жаратып, көп қолап қотлап жатыр. Соны күнде енді мына келешек аулат телевизордан күнде көріп отыр. Қандай не беріп жатқанларын осы іспілерменлерге. Соны біздің бала енді күнде телевизордан көріп, соны арман етіп отыр. Мама, мен іспілермен боламын келешекте деп. Енді баланың өзіне қойып беру керек та, кәсіп таңдауда бірінші өзінің пікірін білеміз, одан кейін біздер жол жоба береміз сол балаларға, қызларға деген. Шаңырағым сонда сөйтіп. Шыда, үлгілі шаңырақлардың бірі екен, өзіңіздің сәулетіңізге қарап сезіп отырман. Сол әсіресе қызларыңызды айтқан уақытта көзіңізге жас келіп, толқынланып отырсыз. Білесіз бе? Ол хақиқат нәрсе десек те болады. Жаңа өзіңіз айттыңыз, ұлымның өзіне беріп қойып жатырмын, еркін деп. Қыз балаға бәрібір де ітібар, һәм оның тәрбиесіне деген ітібар жүдә үлкен болады. Әкенің өмірінде де, сол анасының өмірінде де. Бұл дегені қыз баланың жолы қылдан әзіктетік, яғни ол ертең екінші шаңыраққа барып ана болады, яр болады, келін болады, һәм солардың бәрін шаңырақтан басылап ата-анасы үйретеді. Сол кәсіп, мұғалімшілік кәсібі, сол үшінші қызым менің арман еткен кәсібімнің бірі болды деп атырсыз. Перзент тәрбиесі менен көбінше кім шұғылданады шаңырақта? Шаңырақта енді перзент тәрбиесі менен біріншіден енді көбінесе мен деп айта алмаймын, енді біздерде теңілік. Менен жұмыста кезде енем шұғыланып, сол балаларға қарап отырады. Кім қаяққа баратыр, кім не істеп жатыр, кім не таярлап жатыр деп, соны контролап отырады да үйде. Енем деп ойлайма бірінші жас үлкенім. Одан кейін мен, одан кейін бірақ менің қатты күшім жетпей баратырса балаларыма, тыңламай баратырса егер балаларым, әкесіне айтамын, әкесіне мұражат етемін. Әр бір затты енді әкеге айта беруге болмайды, енді баланың несін, баланың тек жетіскенліклерін айтуға әрекет етемін да, мен әкесіне. Жаман жақларын, енді жаман жақлары жоқ, енді жаман, енді арасында болады, жаман жақларын айта берсең, әкесі жаңдай қылып, бақырып жіберу мүмкін, неғылып жіберу мүмкін, кенен әкесіне, ол балаларым суып кетуі мүмкін деп ойлаймын да. Сонан кейін әкеге тек балаларымның жақсы жақларын көрсетуге әрекет етемін. Қалған жақларын өзім шешуге әрекет етемін. Бір марапатлайсаң, бақырасаң дегендей сөйтіп әйтеуір жол жоба беріп жібереміз балаға, қызға, бәріне. Бірақ контрол жағын енем контролап отырады үйде. Себебі мен азаннан кешкешкем мектеп, жаңағы мектептегі балалардың тәрбиесіндемін. Кеулім тек мен мектепте болып тұрады да, һәм ойым,
Дықатым бәрі мектептегі балаларда болып тұрады. Алтыдан кейін, бірақ шаңырағыма барып, шұғыланамын балаларым менен. Демек, сол перзентлеріңіз тәрбиясында тек арғы рөлді енеңіз атқарады, десек те болады. Енеңіз менен неше жыл болды әзір бірге тұрып отырғаныңызға? Мен енді 98-ші жылы түстім, келім болып, сол шаңыраққа. 26 жылдан басылып, сол енеме бірге тұрып. 26 жыл, әлбетте бұл да инсанның өмірі. 26 жыл дауамында енеңіз бенен бір шаңырақ астында тұрып келатырсыз. Бізлердің дәстүрге айналған сұрауларымыздың бірі десек те болады. Бүгінгі күнде жәмиетімізде көп ұшырасады негізінде. Ене менен келіннің келіспеушілігінен ажырым жағдайларының көбеюі. Сіздің өміріңізде де сол енеңіз бенен келіспеушілік, келіссіз жағдайлар ұшыраған ба, һәм оларды қай тәрізде шешкенсіз? Енді менің өмірімде, мен енді 98 жылы сентябрь айында келін болып түстім. Сол 25-ші кіші районына жақсы шаңарақ, үлкен келіні, үлкен, сол енемнің үлкен перзентіне, біздің енемнің екі ұл бір қызы бар, сол үлкен перзентінің келіншегі болдым. Менен кейін бір қайыным, бір бекешім бар да. Енді біздер енді қаралпақты айтпайды ғой, қайын бекеш дейміз. Бір бекеш, бір қайным бар. Енді шаңыраққа түскенімде маған енеммен жас, менің енем жаңа көп нелер енді абсылы келін дейді, не қылатын еді, жас келін чек боп түскен мені, менің енемім жас еді ол кезде. 40 жасы, енем 40 жасында мен сол жерге келін боп түстім да. Енемнен бірақ еш жамалығам, еш ондай зат есе алмаймын. Бәрі жақсы болды деп ойлаймын, себебі атам бар еді сол кезде. Барғаннан кейін бір жылдан кейін қызылы болдым, одан кейін екінші жылдан кейін екінші қызымды туыдым. Сол ата енем қарасып, бір жыл болды ма, мен жұмысқа шығарып жіберетін еді. Жұмысқа кететін едім, өздер қарайтын еді. Енем сол арқалап өсірді екі қызымды, десем болады. Одан кейін жаңағы қайным көп жәрдем беретін еді маған. Балаларымда, баққанда да, үй жұмысларында да, күйеуім жұмыста, енді қайным көплеу жәрдем беретін еді. Аха, енді 26 жыл дауамында бір мәрте болса да, бір келіссіз жағдай, келіспеушілік, түсінбеушілік деген болмады деп атырсыз. Оның да бір сыры бар шығар? Бар енді сыры. Қандай? Келің? Бүгінгі сол жас келіншектерімізге, өмір, яғни үлкен өмір босағасына қадем басайын деп тұрған сол көз қызларымызға сол сырды айтып кетсең, себебі жүді ахметлі бүгінгі күнде қызлар өмірінде. Себебі мен енді шаңырағымды қыз бала болып жүргенімде мамаңа айталасаң. Мамаңмен енді не қылған кезде қойса, мама деп мамаңа айтуы мүмкін. Бірақ басқа шаңыраққа келін болып түскеннен кейін, ой, енеңе, енең бақырып атса да, мына затың қате болып атыр, я маса мына ауқатың мына күйіп кетті ау, я бір зат болып атса, оны айта алмайсаң енеңе. Сен үндемейсең, үндемей жеңетінемін мен. Сол сырым мен үндемеймін. Онан кейін енем бір айтты ма, екі айтты ма, енем ам үндемейді. Сөйтіп, көп болса 5 минут, екеуміз үндемейміз, 10 минуттан кейін сөйлесіп кете береміз, баяғыдай болып сөйлесіп. Сол әдетіміз бар да біздердің. 5 минут тек. Мен үндемеймін, үндемей жеңемін, олам үндемейді, кенен бір бақыр-бақыр қояды, үндемейді. Бірақ енді оғындай бақырмайды, енді қаттыға бақыр. Себебі мен үндесем, олам үндеуі мүмкін. Себебі мен үндемеймін. Үндемей, болды-болды болады, ендігі де яқшы деймін да қоямын. Сонан кейін жаңа шаңырақты ұрыс қағыс болмайды ғой. Сонан кейін енемам түсінетін не қалады, енді өз ар жағына жетті ау деп ойлайды да, менің маған. Ар жағына жетті, бұл түсінді деп. Бір айтады, екі айтады, болды, олам үндемейді. Кенен бірақ 10 минуттан кейін баяғы-баяғы шай ішіп екеуміз отыра береміз. Екеуміз сөйлесеміз, шай ішеміз. Жаңа атам тебірсімше балаларды далаға ойнатуға кетеді. Екеуміз сәубетілесіп отырып, қара шайды ішетін едік. Үндемесең, үйдей бәледен құтыласаң деген сөз, бәлкім сонан шыққан шығар. Ауа, ата-бабадан қап қалмаған ғой, енді әңгімесі тура айтылған нақылдардың бәрі нақыл. Ата-бабалардан қалған нақылдардың бәрі туры. Себебі әзіргі жасларымыз енді көпшілігі сол шаңырақ иесі болғаннан кейін таза шаңыраққа барып көнігу қиын. Себебі әр бір ене бір жаман болсын, я сол шаңырақ бұзылсын деп бақырмайды келінге.
сол жақсы болсын, тату болсын, үйренсін, сол затты, бір затты білсін, білмеген үйретен деген мәністе. Сол келінге сөйлейді да, соны әзіргі жасларымыз енді көтер алмайды. Соған енді әзіргі жасларымызға айтатұғыным, енді жаңағы сабырлы болу керек, қамесінде көлігі керек, бұл пар бір не бар көзі, уақыт бар. Мына уақыт аралығы дейді ғой, сол уақыт аралығынан кейін кейінгі уақыт аралығы келеді. Өзің сондай ене боласаң, сондай ата боласаң, ене боласаң, атаңа не қылсаң, ата енеңе не қылсаң, алдыңа сол келеді деген гәп бар ғой. Онан ата бабамыз айтып кеткен. Етіңам сол сенам келешекте сол ұлы қызлы болып, ұлыңды ұла, қызыңды қияға, ұлыңды ұяға шығарасаң, сол кезде түсінесің, ененің, атаның, маманың, папаның, барлық ананың әмі ісілеген ісілерін, айтқан насиятларын, бәр ядыңа түсет бірме бір, жасың мүнген сайын, бәр ядыңа түсет бірет бірме бір, баяғыда мынандай қылған екемен уақыт деп, сол уақыт қайтып келермеді деп, бірақ қайтпайды ол уақыт, еш уақытта қайтпайды. Бірақ сол шаңырақты беккемлеу үшін әмі затқа шыдау керек, шыдам керек, шыдасаң, шыдамлы болсаң, әмі затқа ерсесең. Дұрыс, сабыр түбі сары алтын. Ауа, болан бар нақыл, сабыр түбі сары алтын деген. Демек, бүгінгі күнде үлкен қызыңызды ұзаттыңыз. Ауа, әзір бір шаңырақтың болам үлкен келіні болып отыр. Кейінгі сұрауымыз соның ібарат. Бүгінгі күнде сол көрсетуімізге тек арнан сұрауларды актуал машқалалардан, жәмиетімізде жүзі беріп отырған уақиялардан аламыз. Хәм әрбір келген мейманымыздың біз пікірін білгіміз келеді. Сол кейінгі уақытлары қызын тұрмысқа бергеннен кейін қызының тұрмысына араласып, сол анасы тарапынан араласып, яғни сол шаңарақтың әмен нәрсесіне араласу ақыбетінде де келесі жағдайлар жүз беріп атырды. Негізі өзіңіз қызыңызбенен қандай уақытта көрісіп, қандай уақытта сөйлесіп тұрасыз? Хәм оның өміріне қай дәрежеде араласасыз? Дұрыс сұрау. Енді қызымды мен 2 жыл болды ұзаттым. Өз шаңырағымнан өзінің жақсы көрген өмірлік жолдасын өзі таңлады. Енді жақсы жерге шықты өмірлік жолдасам. Бірақ мен қызымды үйден ұзатып салдым. Ұзатып сағаннан кейін біздер енді енем жағынан менен ененің қолында келін болғаннан кейін бәрін түсінемін. Ояққада бұныңам енесі бар, атасы бар, үлкен келіні болып түсті бір шаңырақтың жақсы. Үлгілі шаңыраққа шықты, білімлі, тәрбиялы, үлгілі шаңырақтың келіні болды мен қызым. Су қызым менен телефон арқалы, енді азыр телефон бұзады дейді ғой, жасыларды телефон бұзады негізіне. Телефон арқалы сөйлеспеуге әрекет еттім. Еледе әрекет етіп отырпан сөйлеспеймін. Себебі қыз бала менен сөйлестің ба, ожо үйін сағынып басылайды ол. Үйін сағынып басылғаннан кейін үйге келгісі келеді. Бияқтағы қызлық дәуірін сағынады. Сонан кейін біздер үйдің іші қанша сағынып отырсаған, папасам, апасының енді үлкен шаулығы, енемнің үлкен шаулығы болады да, ол енді күнде сағынатын еді. Бірақ сонда да звонок етпейтін едік. Звонок етпейміз. Біздер бірақ сағынамыз, сағынсақ жаға сөрет не қарайды, не қылады дегендей. Кенен ояқтыңам тәрбиесін айтып өтен енесінің. Енесім жақсы тәрбие беріп жатыр, себебі сол үйге көлігі керек келін ба, сол шаңырақтың иесі болып жатыр. Енді сол көбінесе сол көлігі мақсатында енесім жақсы тәрбие беріп жатыр ояқта. Бірақ қызым көлікті, себебі екі жақлама. Біздер не бердік, ояқтан енесі біріншіден көп жәрдем берді. Сол менен ол шаңыраққа үйреністі қызым. Әзір бір баланың анасы болып отыр. Мейнеттем алысында әзір бір балаға қарап отырыпты үйінде. Көбінесе енді әзіргі жасларымыздың үйренісі үшін екінші шаңыраққа бейімлесіп кетуі үшін ана әсіресе баланы қызының өзіне тартпай, өзіменен өзіне ұзақлату керек арман. Ұзақлатып сен сол шаңырақтың иесісің. Егер қыз бала звонок еткен жағдайда да сен сол шаңырақтың иесісің. Сол шаңыраққа бейімлесуің керек. Сен енді бияқты ұмыт деген мәністе әсте жай сөзбен айту керек та енді ол қызға. Бірақ енді сен мен қызым емессің деген мәністе емес. Сен енді
ана шаңырақ сені, кейінгі. Өмірің, кейінгі өмірің сол шаңырақпен байланысылы болады. Деп, оған мотивация беріп, азғантай, не қылсаң, ол қыз бала тез үйренсе түсіаққа. Сонан кейін, мен қызыма сөйтіп үйренсіп кеткен шығар деп ойлаймын. Қызым жақсы, бірақ жақсы. Ояқта да, бияқта да, менің немді екі қылмады, бияқта да жақсы тәрбие алды, төрт жыл оқыды, ісілеп атырған кезінде шықты, IELTS, английский язык бітіп кеді ол, инглис тілін. Инглис тілінен IELTS сертификатын алды, 7 балдық системада, білімлі, әйтеуір ақыл тоқтатқан, ілімлі қыз деп ойлаймын қызымды. Рахмет, оға да орылы, әрбір мүлеттің көркем өнерін, олардың үрп әдетін білгіңіз келсе, ол елдің ең дәстүрлі қызларына назар салын деген әжайып даналық сөз бар. Көз тимесін дейміз, бүгінгі күнде қарақалпақ қызларына дүние танылмақта олардың бүгінгі күндегі жетістіктері, ибесі, һәм де сол елімізге, яғни өзінің үрп әдетлерінен жүріс-тұрысы менен бәршеге үлгілі деп біз айта аламыз. Демек, сол сізлердің сырыңыз, қызыңыз бенен телефон арқалы да сөйлеспейсіз. Сөйлескен жағдайда да тек қана сол үгіт-насиат бенен үлгі менен шекленесіз. Үлгі, үгіт-насиат аз-аз сөйлесеміз да, көп сөйлеспейміз. Демек, достар, қадірлі телетамаша көрерлер, бүгін Қарақалпақстан білімдендіру ағыласы. Көплеген шәкіртлердің ұстазы Гүлжамал Қалбаева менен әжайып сәубет болды бүгін сәубетіміз барсында. Тек қана ұстазшылық кәсібінің машақатлары емес, бәлкім бала тәрбиесі, шаңарақтағы хаялдың орны енеменен келінің арасында ұрыспау үшін бір әжайып сыр айтып кетті. Қала берсе, сол тұрмысқа шыққан қызлары менен телефон арқалы сөйлесе де тек қана үгіт-насихат пенен шекленіп ғана сөйлесу бұл шаңырақта үлкен бір татулықты, тынышлықты, ауызбіршілікті, берекетті алып келеді ғой бір жақсы үгіт-насихат айттыңыз. Өзіңізбен сөйлесуіміз барысында уақытымыз қалай өткенін де білмей қалдық. Көрсетуімізге берілген уақыт өз жұмағына жетпекте келін. Сөйлесуіміз жұмағында халқымызға, тамаша көрерменге, өзіңіздің оқушыларыңызға айтар тілегіңіз болса. Мархамат. Құрметті замандастар, құрметті қызлар, енді бұл қызлар несі о? Қызлар хақында деген передача. Құрметті қызларға айтатұғыным менің піткеруші, менің оқушыларым бар, көплеген оқушыларды піткерттік біздер мектебімізден. Олардан айтып кетейін, менен бір жаман қыз шықпады. Менен толқынланып айтып кетейін, өзім оқушыларым ақында айтқым келе береді да. Себебі, сол мұғалім кәсіп болғаннан кейін, менен біздің мектептен, менен ешқандай бір жаман қыз шықпады деп ойлаймын. Бәрі жақсы біткерді, бәрі оқа кіріп, өздерінің кәсібінің иелері, тұрмысқа шығып атыр, жолда көрсек, сәлем мұғалім деп, сәлем ұстаз деп, рахмет деп, сол сөздерге біздер ұстазлар бір толқынанамыз. Жолда көргеннің өзінде рахмет сізге ұстаз, сәлем мұғалім десе болды. Сол екі гаптың өзі біздерге үлкен басқаша сезім пайда етеді біздерге. Енді айта жағым, мен телевизор көріп отырған көплеген жасларымызға, қызларымызға, әр бір қыз бала, әр бір шаңырақтың ұйтқысы деп атырпыз ғой. Қыз баланың жолы нәзік, қыз бала бір шаңырақтың иесі өзге шаңыраққа барады, өзге шаңыраққа барып бейімлеседі, өзге шаңырақтың ұйтқысы, өзге шаңырақтың анасы деп. Со қыз балаларымызға жақсы тәрбие беруде біздер шаршамайық. Екіншіден ата-аналар шаршамасын. Ата-аналар менен мектептегі мұғалімдер тығыз байланыста болып, со қыз балаларды жаман жолларға, жаман үрп әдетлерге кіріп кетпеуге алдын алайық деп ойлаймын. Со қыз бала жақсы болса, шаңырақ тату болады. Қыз бала әдепілі, икрамлы, ибелі болса, бір өзге шаңарақтың бір қуанышы дейміз қо. Егер ибелі келін болса, әр бір шаңарақтың енесі атасы қуанат, ибелі келін келді деп біріншіден.
сол ибе жағына қаратуымыз керек. Кейіну мәдениетіне кеуілбелуіміз керек, егіншіден. Кейіну мәдениеті жақсы болса, түріне қарап, кейіну мәдениетіне қарап, сол бала бір тәрбиесіне рахмет, тәрбие берген ата-анасына рахмет, тәлім берген мұғалімлеріне, ұстазларына рахмет деп айтады. Сыртта жүргенде де, өзге жұртқа барғанда да соны айтады. Сол үшін сол қыз балаларға тек айтатұғыным жақсы тілеклер сол қыз балалар үшін деп ойлаймын. Қыз бала шаңырақта бірінші болу керек. Дұрыс. Рахмет. Демек, қыз баланың тәрбиесі шаңырақта тәсілікке орында тұру керек деп сөзіңізді жақсы жұмақладыңыз. Өз кезегінде сізге де қымбатлы уақытыңызды ажыратып, негізі өзіңіз бенен Сёмка барсыңыздың өзде уақытларын қою қиын болды. Әлбетте, соңнан ақ белгілі мұғалімдердің уақыты шектелген, олардың уақытын біздер ұрлай алмаймыз. Солай екен, айрықша түрде рахметімізді айтқымыз келеді. Машақатлы, мақтаншылы, шарапатлы жұмыстарыңызда тек ғана табыстар тілейміз. Міне бүгінгі күндегі қарлығашларыңыз келешекте сіздерге рахмет алып келетұғындай оқушылар болып жетілісуіне тілегімізді білдіреміз. Рахмет сізге де, әумин, айтқаныңыз келгей. Со тек келешек жасылар қолында деп атырпыз, со келешегіміз тек жасылар қолында. Рахмет. Демек, достлар, қадірлі телетамаша көйлер, хәмде һәр бір шаңырақтың шамшырағы болған көз зал хайал қызлар. Бүгінгі қызлар хақында көрсетуіміз ұсының менен өз жумағына жетті. Әлбетте, біз көрсетуіміз барысында ең жақсыларын халқымызға, әсіресе тарау қанегелері менен біргелікте хайал қызларымызға жеткергіміз келеді. Ұсының менен қызлар хақында көрсетуіміздің бүгінгі санында да өзіңіздің өміріңізге керек жерлерін түртіп алған болсаңыз, біз өз мақсатымызға жеттік. Демек, достлар, қызлар хақында көрсетуіміз ұсының мен өз жұмағына жетті. Көрсетуіміздің кезектегі санларында сау саламатлықта дидар көріскенше дейміз. Осы орында болса, көрсетуімізді түсіруге жақыннан жәрдем берген пайтақтымыздағы Пайызыл Маскан Эдисон ресторанына мінетаршылығымыз шексіз.